Бәріне сәлем достар. Бүгін мен сіздермен бауырсақтың ең жеңіл әрі өте дәмді болып шығатын рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құйып алып, оған аштығымызды саламыз. Одан соң 2 ас қасық қантымызды қосып, оның үстіне тұзымызды салып, сұйық майымызды құйып, және де 2 ас қасық қаймақ қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Мен осылай венчикпен араластырып аламын. Бетін пищевой пленкамен жауып, 15 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Мінекей біздің аштығымыз осылай 15 минуттан соң көпіріп, көтерілуі қажет. Яғни бұл дегеніміз бауырсағымыз жақсы көтеріліп піседі деген сөз. Ашытқымызды осылай жақсылап араластырып аламыз. Содан соң үстіне біртіндеп ұнымызды салып, илеп отырамыз. Бұл жерде ұнның сапасына байланысты қамырымыздың қанша ұн кететіні, яғни ол ұныңыздың сапасына байланысты болып келеді. Яғни сіз өзіңіз көз мөлшеріне қарап, біртіндеп салып, осылай илеп отырсаңыз болады. Қамырымыз осылай, яғни қолға жабыспайтындай, өте тығыздай емес, өте қолға жабысып та тұрғандай емес, осылай болу керек. Бетін пищевой пленкамен жауып, 40 минутқа қойып қоямыз. Қамырымыз осылай көтерілген соң, бетін ашып, тағы да бір рет басып, бетін жауып, тағы да 40 минутқа көтерілгенше қойып қоямыз. Достар, міне менің қамырым 2 рет осылай көтерілді. Енді қолымды сұйық майға малып, осылай ұн қоспай илейтін боламын. Нанымды өте жұқада емес, өте қалында емес, яғни орташа қалындықта жайып, бауырсаққа ұнаған қандай форма ұнайды, сондай формада кесіп пісірсеңіздер болады. Мен өзіме осындай домалақ форма ұнайды, сол себептен мен осылай домалақ қып жасап пісіретін боламын. Осылай кесіп алып, бетін жауып, тағы да 15 минутқа қалдырып қоямыз. Енді осылай біртіндеп табамызға майымызды құйып, біздің бауырсақтарымыз осылай батып тұруы қажет. Сонда бауырсақтарымыз әдемі үлпілдеп пісетін болады. Біздің бауырсақтарымыз дайын, өте жұмсақ, өте дәмді болып шықты. Сіздерге де осы рецептімен пісіруге кеңес беремін.